Кәсіпкерлікпен айналысатын қазақстандық қыз-келіншектердің көпшілігі айналасына өздерінің діни наным-сенімі туралы жария ете бермейді. Алайда дінді ұстану олардың өз-өзіне деген сенімділігін арттырып қана қоймай, үлкен мақсаттар мен армандарының орындалуына да септігін тигізетін көрінеді. Әмина Жүсіпбаева Ахляк балабақшасын осыдан 10 жыл бұрын жолдасымен бірлесіп ашқан. Университетті IT мамандығымен бітірген Әмина алғашқыда бала тәрбиелеу ісімен айналысам деп ойламаған. Еліміздегі балабақшалар санының аздығынан көптеген жас отбасылардың балаларын жұмыс уақытында қайда қалдырарын білмей, әбігер болатын көргенде, Жүсіпбаевтар осы іске білек сыбана кірісіпті. Біз кәсібімізді бастарда жұмыс істеп тұрғанына 5 жыл болған балабақшалар да болды. Барып танысып көргенімізде, мұндай үлкен тәжірибені жинау үшін біршама уақыт керек қой деп ойлаған едік. Біріншіден, кәсіпті дөңгелетудің қырсыры мен балабақша жұмысын жүргізудің өзі бірнеше нормадан тұрады. Қазіргі кезде лицензияны алып тастау арқылы кей дүниені жеңілдетсе, біз кәсібімізді бастаған сәтте олай болмаған еді. Барлығын жан-жақты қарастыру керек болды. Сол сәттерде бұл бір бітпейтін қиындықтар секілді көрінетін. Жас кәсіпкердің бұл салада білім мен тәжірибесінің болмағандығынан көп дүниені өзгелерден үйренуіне тура келген. Алғаш балабақша табалдырығын аттаған 35 бүлдіршінің 30-ы достары мен таныстарының балалары болыпты. Әмина орамал таққан қыздарды жұмысқа көбірек алуға тырысқан. Изначально у меня была такая цель, все-таки помогать. Менің алғашқы мақсатым мұсылман қыз-келіншектерге қолдау көрсету еді. Себебі дінді ұстанған әйелдер қауымына педагогикалық жоғары білімі бола тұра мемлекеттік жұмыстарға орналасу қиындық туғызады. Немножко тяжело бывает. Балабақшада қызмет ететін қыз-келіншектер жұмысқа орамал тағып келеді. Алайда мекеме заман талабына сай жұмыс жасайды. Бұл жерде халал ұстанымы жас бүлдіршіндерге ас әзірлеуде ғана қолданылады. Бала тәрбиесі мен білім беру жүйесі заманға сай жүргізіледі. Балабақшада жеткіншектердің дамып өсуіне бар жағдай жасалған, олардың қуанышты жүздерінен ақ байқауға болады. Қыздардың емін-еркін жұмыс істеуі діннің жұмыс пен кәсіпке еш кедергісі жоқтығын дәлелдей түседі. Алматы қаласы орталық мешітінің наиб имамы Руслан Қайыргелді мұсылман әйелдерге отбасылық өмір мен үй шаруасында еш нәрсеге тыйым жоқтығын айтады. Сонымен қатар табыс тауып өзгелерге пайдасын тигізуіне де шариғат тыйым салмайды дейді. Муж обязан обеспечивать свою семью. Күйеуі отбасын асырауы тиіс. Егер әйел жұмыс істесе, тапқан табысын өзіне жұмсап, отбасына жәрдем бермеуіне болады. Бұл дегеніңіз әйел тапқан қаржысын толық өз қажетіне жаратуына дінде рұқсат берген. Егер әйел күйеуіне қолғабыс етіп, тапқанымен бөліссе, қарсылық жоқ. Семье помочь семье, то это, конечно, только приветствуется. И в настроении надо быть, и вовремя встать. Үнемі көтеріңкі көңіл-күйде жүру керек. Қамырдың ие қайнап ашуы, тәтті тоқаштардың дәмді шығуы тікелей көңіл-күйге байланысты. Булочки у нас или не будут. Бұрынғы телевизиялық бағдарламалар мен өндірістік студияның басшысы Елена Кен бүгін таңда шағын асхана желісінің басшысы. Ол күнделікті өзінің бұрынғы әріптестерін дәмді сорпаларымен, котлет, пирог пен тәтті тоқаштармен ауқаттандырып жүр. Елена христиан дінінің православтық тармағын ұстанады. Оның жұмыс жасаудағы басты қағидасы тек сөзбен ғана емес, ас арқылы да адамдарға күш қуат сыйлау. Бір кездері дәмді әрі денсаулыққа пайдалы тағамдарды әзірлейтін бағдарлама дайындағанда Елена неге өз кәсібімді ашпасқа деген ойға келген. Жолдасым мені үнемі қолдап, көмегін аямайды. Мен адамдарды тамақтандырудың өзі бір игілікті іс болғандықтан, неге асхана желісімен айналысып көрмеске деген ойға қалдым. Благостное дело кормить людей. Игіс қазіртанды кемәулеттің отбасылық кәсібіне айналып, балалар мен туыстардың табыс көзіне айналған. Кішігірім ұжымда мұсылман, православ, католик дінін ұстанатын әртүрлі жастағы көптеген ұлт өкілдері жұмыс істейді. Жеке кәсібі болғандықтан кей сәттерде Еленаның өзіне тұтынушыларға тамақ салып беріп, ас үйдегі жұмыстарға араласып, тіпті азық-түлікті өзі сатып әкелуіне тура келеді. Егер сен кәсібіңнің барлық қырсырына үңілмесең, не болады? Біз ыдыста жуамыз, еденді де сүртетін кезіміз болады. Сенің асханада тамақтануға келген әрбір адам ас ішетін жерінің таза болғанын қалайтыны анық. Оларға сенің жұмыскеріңнің ауырып қалғаны, не болмаса жұмыстан шығып кеткені маңызды емес. Бастысы барлығы жалтырап тұруы тиіс. Кей діни қауымдастықтарда кәсіпкер әйелдерге бірдей қарағанмен протоиерей Евгений Иванов дінде бұл тұста қиындықпен қарсылық жоқтығын айтады. Если бизнес не будет мешать. Әйелге кәсіби кедергі келтірмеу керек. Ғарыш кемелерін жасаса да, ауқымды фирмалар басқарса, тіпті мемлекет тізгінін ұстаса да, әйел әрдайым әйелдік қалпында қалса болғаны.
Алматы көзәйнектер орталығының құрылтайшысы Айша Гайсина Бахайдың сенімін жақтаушы. Бұл дүнге деген сүйіспеншілік 90 жылдардан бастау алып, әлі күнге дейін жалғасып келеді. Айша өз кәсібінде адамдарды алаламай барлығына тең қарауға тырысады. Біз клиенттерімізге жанымызға жақын туған туыс, дос жаранымызға жылы көзқараспен қарағандай қараймыз. Бұл біздің дініміз бен кәсібіміздің біте қайнасып жатқанның белгісі деп ойлаймын. Айша мен оның жолдасы Саят бұрын банк саласында қызмет еткен. Олардың тұрмыстық жағдайы өте жақсы еді. Бірде таныстары шетелге тұрғылықты тұруға көшерде өзінің кәсібін сататын айтып, оларға сатып алуды ұсынғанда ерлі-зайыптылар бірден келіскен. Адамның да құс секілді екі қанаты болады. Бір қанаты ақша болса, екіншісі рухани қанаты. Екі жақты тең ұстап, алға жылжымаған адам төменге құлдырайтыны анық. Просто человек не будет парить или не взлетит. Айшаға айналысатын кәсібінің адамдардың жанары жақсы көруіне әсер етіп пайдасы тиетінін ұнайды. Бахайдыны өркениеттің дамуына жұмыс жасауды үйретеді. Айша болашақта балалары кәсібін жалғастырып, өзі дін істеріне көбірек көңіл бөлуді армандайды екен. Маған Бахай дінінің ұнайтын тұсы басқа діндерге деген қарсы көзқарасы жоқтығы. Дінімізде адамдарға пайдасы тиетінін барлығы қабылданады. Кәсіпкер әйелдер бұл елдің әл-ауқатына негізделген Қазақстан экономикасының тірегі. Әйел ісі мен отбасылық демографиялық саясат жөніндегі ұлттық комиссияның жетекшісі Елена Тарасенконың айтуынша, олардың елдегі жалпы ішкі өнімдегі үлесі шамамен 40% құрайды. Қыз келіншектер кәсіпкерлікке көптеп келсе, тіптен шағын кәсіп болса да, Қазақстанда қаншама отбасы лайықты өмір сүру деңгейіне жетер еді.